Сәлеметсіңдер ме балалар? Сәлеметсіздер. Балалар, біз бүгін қандай сабақ өтеміз? Әдебиетті болу. Жарайсыздар. Олай болса, сабағымызды бастамастан бұрын балалар бір-бірімізге сәттілік тілеп, кәне психологиялық дайындық жасап алайық. Олай болса, кәне барлығымыз бірге Шебер болып тұрайық, алақанды ашайық, күн нұрын алайық, жүрекке жылу салайық, таза ауаны жұтайық, мейірімділік жолын ашайық, жиналған жылы шуақты бір-бірге шашайық. жарайсыңдар балалар. Олай болса, сабағымызды бір-бірімізге сәттілік тілей отырып бастаймыз. Кәне, отыра қойыңдар. Олай болса, мен сендерді бүгін топқа бөліп қойдым. Бірінші топ домбыра тобы, екінші топ қобыз тобы, үшінші топ сыбызғы тобы. Енді осы топ бойынша балалар өз атауларымызды білді. Балалар, мен сендерді қазір домбыра, қобыз, сыбызғы тобы деп 3 топқа бөлдім. Енді мен сендерге осы атауларым бойынша бағалау парақшасын таратып беремін. Бағалау парақшасында 10 тапсырма бар. Осы тапсырмаларды әр тапсырма орындаған сайын 1 ұпайдан беріп отырасыңдар. Біз бірінші топ ережесін айтып өтейік. Ал топ ережесін кім айтады? Жарайсыңдар. Сайлау Сабина, кәне топ ережесін айтып кетші. Топ ережесінде топпен ұйымшылдық жұмысты жақсы жасау керек. Мен үй тапсырмасын сендерге Жәкем мәтінін мазмұндауға, шәкірт балаларға өлең жолдарын жаттауға бергенмін. Олай болса, кәне Жәкем мазмұнын кім айтады? Жарайсың. Ал Сайлау Сабина айта қойшы. Бір күні кешкілік машина есік алдына келіп тоқтады. Жамбыл атамызды тез киіндіріп алып кетті. Біз үн-түнсіз қалдық. Жарайсың. Ал, Інжу айта қойшы. Кеттеріне ұйқыдан терге оянып, екі үшіліп, бағаналарға түсіп жылы-жылы ауыл адамдар кезде жиналып қалды. Жарайсың, өте жақсы. Олай болса, Асқар Али айта қойшы кәне. Ал енді құлақтар кетеміз деді бір кішкентай ғана бір қорап радио. Ал бір жағында Жәке жауабын тоқтады. Жарайсың, өте жақсы. Нұрбасың Нұрдәулет кәне айта қой. Атамы алып өткен әділді тайпайды екен, ол Алматыдағы өткен ақындар сайысына қатыстырыпты. Жәкем жүйрік шығып Мәскеудегі келді. Пойыз тоқтағанда өнер адамдармен бірге аттан да түсті. Адамның көптігі сонша мен топтың арасында қалды. Жарайсың, Бақылгерасың кәне айта қой. Атам сондағы адамдарға менің осында бір қара қызым бар еді деп айтады. Мен атамды іздедім, атам жан-жағына қарады. Мен атамды... Алла, Жәкем мәтіні естелік мәтін болатын, не? Ал естелік дегеніміз не еді? Айта қойшы, ұспайлы жан. Өмірде шынайы болған атақты тұлғалар мен оқиғалар жайында көзбен көріп куәгер болған адамдардың баяндап беруі. Жарайсың, өте жақсы. Балалар, кәне осы мазмұндаған балаларды кәне барлығымыз бағалап қояйықшы. Бақташам әдісі арқылы. Кәне, қалай етті балалар? Өте жақсы, жарайсыңдар. Ал енді екінші біз шәкірт балаларға өлең жолдары жаттауға бергенмін. Ал кім айтады екен кәне? Жарайсың, Әшім Қанекежан айта қойшы. Жарайсың, айты берас айта қой. Анасам көрдім тұрмаған мәулі сені бәшешек өмірдің жазымды оқыр. Жарайсың, Төреқаным айтамыз. Ұян менен бір бәйтерек, орыстан көкте боялған сендерді қосым жырма. Жарайсың, Бексұлтан айтамыз. Кетсе сендер келгенше, таңда бір жырмадан келген соң айтпегені сен балалар кінә қоймаған. Жарайсың, өте жақсы. Өте жақсы балалар, я? Ал өлең жолдарын өте жақсы жаттап беріппіз. Олай болса, өлең жолдарын айтқан балаларды кәне барлығымыз шапалақ ұрғанға бағалап қояйықшы балалар. Жарайсыңдар балалар. Үй тапсырмасын өте жақсы дайындалып келіппіз.
Енді олай болса балалар, біз ой қозғайықшы. Не көріп тұрсыздар балалар? Сурет көріп тұрмыз, иә? Ал енді осы суреттерді мен сендерге қазір таратып беремін. Осы сурет бойынша топтық жұмыс жасаймыз. Топтық жұмыста балалар біз осы суреттерден күй өнері тақырыбына олай болса, топтық жұмысты қорғау үшін әр топта бір оқушы тақтаға шығамыз. Әр топта бір оқушы шығаршы. Оқимыз. Домбыра әуен кеші жай және жылдам жақ тек әні жоқ, әні жоқ. Жоқ, әні жоқ күйші күй ойнайды. Адам аспап домбыра қобызда ойнайды. Жарайды. Бірінші топ өте жақсы бес сөз ойластырды. Кәне жарайсыздар. Ал екінші топ оқи қойып. Күлдіреді, ұйықтатар, жылатар, сөзінде ойлайды, мұңайтады. Жарайсыздар. Екінші топта тапсырманы жақсы орындады ма? Бес сөз ойластырды. Ал олай болса үшінші топты кім? Қандай сөзі жоқ әуен сөйлем Құрманғазы күй атасы не істері тартады шеттеді синоним әуен. Өте жақсы. Не күй сөзі жоқ әуен екен, иә балалар? Ал күй атасы Құрманғазы дейді. Өте жақсы. Үшінші топта тапсырманы өте жақсы орындаған екен. Олай болса үшінші топқа да тапсырма қоямыз. Жарайсыңдар. Олай болса балалар, барлығымыз топтар бір-бірімізді бағалап, кәне қолымыздағы аспаптар арқылы бағалап жүрейікші. Жарайсыңдар. Өте жақсы. Ал отыра қойыңдар. Сендерге жаңа топтық жұмысқа сурет тараттым. Сол суретке сендер бес сөз ойластырдыңдар. Ал енді осы ойластырған сөздерінен қандай ой түйдік деп тұрсыңдар? Жарайсың, бағам жирастата қойшы. Біз күй туралы білдік, яғни күйдің сөзі жоқ әуен екен. Олай болса балалар, біздің бүгінгі жаңа сабағымыз күй атасы Құрманғазы. Олай болса барлығымыз оқулыққа қарайық. Оқулықтың 57-58 бетін ашамыз. Енді біз балалар күй туралы білдік, біздің бүгінгі жаңа сабағымыз күй атасы Құрманғазы. Олай болса бірінші біз сабағымызға кәне мақсат қойып алайықшы. Біздің бүгінгі мақсатымыз балалар кейіпкердің портретін сипаттау, оның іс-әрекет, мінез-құлқын өзгеру себептерін мәтіннен дәлел келтіре отырып бағалау екен. Біз мақсатымызбен таныс болдық. Енді барлығымыз әуен тыңдаймыз. Мен сендердің топтарының атауын домбыра, қобыз, сыбызғы деп қойдым. Енді осының себебін ашайықшы. Себебі домбыра, қобыз, сыбызғы күй ойнайтын аспаптар екен. Балалар, мен мәтінді 3 топқа бөліп келдім. Яғни қазір сендерге мына жигсо әдісі арқылы 3 топқа мәтінді таратамын. Осы топта оқып, талқылап, бір баланы ортаға мазмұнын айтуға дайындап шығарамыз.
өздері қазір 3 топта 3 оқушы мазмұн. Ақмаңдай қыз құрбыларымен өзенге жедел тиеді. Ол қайтқан кезде көңілді қайтты. Ол төл басында домбыра ілініп тұрған кезде ол қолын соза бастады. Күй аяқталысымен саңқ еткен үнмен, қарағым, домбыраны бері берші, күйден кейін кетірдің ғой деді. Мұндай сөзді күтпеген Ақмаңдай сасқаннан домбыраны бейтаныс қонаққа ұсына берді. Өнерде Ақмаңдаймен өнер жарыстырар күйшілер де аз еді. Бетті кісі ер тұлғалы кісі екен, сөйтіп болсақ болармыз дедім. Құрманғазының тапқан күйі серпер күйі екен. Балалар 3 топта бөліктерге бөліп берген мәтіндерді өте жақсы мазмұндады. Олай болса, кәне, осы оқушыларды отшашу арқылы бағалап жіберейікші. Біз мәтінмен таныс болдық. Мәтіндегі кейіпкерлер кімдер екен? Жарайсың, Нұрдәулет айта қойшы кәне. Ақмаңдайлы Құрманғазы ата-анасы. Өте жақсы, Ақмаңдайлы Құрманғазы және ата-анасы екен. Ал енді олай болса балалар, біз Құрманғазы атамыз туралы кішкене ғана өмірбаянымен таныс болайық. Құрманғазы Сағырбайұлы 1818 жылы Батыс Қазақстан облысы Жаңақала ауданы Жетелі ауылында дүниеге келген. Күй атасы деп айтылуының себебі күйші, бірнеше күйлердің авторы. Біз мәтінмен таныс болдық. Мәтіннің авторы кім екен? Айта қойшы бабағыл Ерасыл. Ахмет Қуанұлы Жұбанов. Ахмет Қуанұлы Жұбанов екен. Олай болса, Ахмет Қуанұлы Жұбанов атамызбен таныс боламыз. Ахмет Қуанұлы Жұбанов 1906 жылы дүниеге келген. Қазақ музыкасын зерттеуші, көрнекті ғалым, әйгілі композитор, дирижер, Қазақстан. Албалар, келесі тапсырма бізде «я» және «жоқ» әдісі арқылы жеке жұмыс жасаймыз. Мен сұрақ қоямын, қол көтеріп, егер де дұрыс жауап болса «я», қате жауап болса «жоқ» деп біз жауап беретін боламыз. Мен бірінші топтан бастайын. Құрманғазының тартқан күйі серпер. Жарайсың, айта қой. Иә, өте дұрыс. Екінші, Құрманғазы әнші. Жоқ, ол күйші екен. Ақмаңдайлының тартқан күйі адай. Айта қой. Иә, жақсы, өте жақсы. Балалар, бірінші топ сұрақтарға өте жақсы жауап берді. Олай болса, кәне, 5 саусақ алып бағалап қойшы бірінші топты. Жарайсыңдар, өте жақсы. Иә, ол көркем шығарманың кейіпкердің болмыс бітімі екен. Құрманғазы қазіргі заман күйшісі. Ал айта қойдың сен ат? Жоқ, қазіргі заман күйшісі емес, е? Ақмаңдай Құрманғазыны таңғалдырды. Ал, Ерасыл айта қой. Таңғалдырды ма Ақмаң? Ал, жаңа айта қой. Жоқ, өте жақсы. Балалар, үшінші топта сұрақтарға жақсы жауап берді. Олай болса, 5 саусақ арқылы бағалап қоямыз кәне бәріміз. Жарайсыңдар, өте жақсы. Қазір бір мәрте орнымыздан тұрып, серпу сәтін жасап алайық. Сұраққа кәне жауап беріңдерші. Ал енді портрет дегеніміз не екен балалар? Ал Сабина айта ғой, портрет дегеніміз не? Портрет дегеніміз шығармадағы кейіпкердің сыртқы бейнесін, мінез құлқын суреттеу. Жарайсың, өте жақсы. Кім өте жақсы жауап берді? Олай болса кәне бағдаршам арқылы бағалап жүрейікші барлығымыз. Жарайсыңдар. Енді балалар, сұраққа жауап берген балалар, бізде күй дегеніміз нотая, яғни осы ноталарға күйіміздің атын естиміз, жабыстырамыз. Сұраққа жауап берген балалар, кәне тақтаға шығып,
күй атауларын жабыстырамыз. Барлығымыз тақтаға қарайықшы, қандай сөздер шықты? Өте жақсы. Бұл мәтіндегі Ақмаңдайлы мен Құрманғазы атамыздың тартқан күйлері. Енді осы күйдегі мағынасын ашып білейікші. Адай күйі, адай қызына шығарған күй. Күйші рудың өр көкіректігі негіз етер. Халық патшаның да, хандардың да қаһарына қарсы тұрған халықтың сарқылмас үшін суреттеген екен. Серпер күйі қаншама еңсесін басса да сынбайтын, мойымайтын, қайта серпіліп, бұрынғы қалпына келе беретін, болаттай беріп, халықтың қайтпас ерлігіне арналған шығарма екен. Балалар, біліп жүріңдер. Балалар, барлығымыз кітапқа қарайықшы. Кітапта бізге қызылмен берілген Құрманғазы күй құдіреті. Кәне, бұлай болса, неліктен Құрманғазыны күй құдіреті дейді? Кәне, тың жаңалықтарды оқып біліп келіңдер деген кім айтады? Жарайсың, қаншайым айта қойшы? Құрманғазының есімі бір-бірінен астасып келген ұғым. Құрманғазы әлемге құдіретті күй өнері паш еткен дарынды тұлға. Жарайсың балалар, өте жақсы айтты. Олай болса, кәне, барлығымыз бас бармақ арқылы бағалап қойықшы. Жарайсың, өте жақсы. Енді балалар, мен сендерге қазір жұптық жұмыс таратамын. Осы жұптық жұмысты екі оқушы бірге отырып жасаймыз. Екі оқушыдан бірге отырып сәйкестендіреміз. Сен ағырай, қазір жұптық жұмыс бердім. Қай топ жұптық жұмысты орындап бітетін болса, сол топ шапалақ ұру арқылы бітіреміз. Жарайсың. Жарайсың, өте жақсы. Өте жақсы. Бірінші топтың жұптық жұмыстары дайын екен. Екінші топ. Жарайсың, дайын екен. Жұптық жұмыс дайын болса, кәне Әлбек Айсәуге оқышы орындалған тапсырманы. Ер тұрғалы жүзі келесті келбетті кісі Құрманғазы. Жарайсың, өте жақсы орындаған. Кәне шапалақ ұру арқылы. Ал екінші топтан қане, Мұхтар Мүсілім оқымайшы? Ақмаңдай ешкімге көз тоқтатып қарамайтын ер мінезі ерке қыз. Жарайсың, өте жақсы. Екінші топта жақсы орындапты. Қане шапалақ ұру арқылы. Үшінші топтан қане, Бағлан Ерасыл оқымайшы? Қаншама елсе де, қаншама еңсесін басса да сынбайтын, мойымайтын, қайта серпіп, бұрынғы қалпына келе беретін болаттай беріп, халықтың қайтпас ерлігіне арналған шығарма серпер күй. Жарайсың, үшінші топта өте жақсы орындаған екен. Ал енді балалар, олай болса, сурет бойынша топпен жұмыс жасаймыз. Мына сурет, оқулықта сурет берілген. Суретте, осы сурет бойынша, кәне, мәтінді құрастырамыз. Не суретте бейнеленген сурет бойынша мәтінде не айтылып еді? Орындап болсаңдар, онда әр топтан бір-бір оқушы, кәне бір-бір сөйлемнен айтып шығаршы мәтін бойынша. Кәне, қара ғой, айта ғой. Ата анасының аң-таң болуы. Жарайсың, өте жақсы, шапалақ ұрып қоямыз. Мәтін бойынша өте жақсы жазған. Ал екінші топтан кәне айтып қойыңызшы. Екінші топтан бір сөйлем.
кәлем? Адай күйін тартқан еркек қыз Ақмандай. Өте жақсы, мәтін бойынша өте жақсы. Сурет бойынша сурет кетті. Ал, үшінші топтан кәне? Үшінші топтан айтамыз. Ал, кім? Жақыз Гүлмарал айта қойшы. Бейтаныс адамның қонаққа келуі. Жарайсыз. Олай болса балалар, қазіргі орындаған топтық жұмысымызды біз тақтаға іліп қоямыз. Күй өнері, күй атасы, күй құдіреті, күй тарту деген сөздер жазылып тұр. Осы сөздердің жауабын тауып, мына алдымызда тұрған парақшалардан сәйкестендіреміз. Кәне, бірінші күй өнеріне кім айтады? Өте жақсы. Айшылхан Еркежан айта қойшы. Сүйе білу, ерінбеу. Жарайсың, кәне, тақтадағы тиісті сөзді тауып сәйкестендіреміз. Жарайсың, өте жақсы. Атасы кім? Өте жақсы. Сендіреміз тақтаға шығып шыға ғой, Мирас. Ал, тиісті жауапты тауып сәйкестендіреміз. Жарайсыңдар, өте жақсы. Яғни балалар, күй өнері дегеніміз дыбысты сүйе білу, ести білу және ерінбеу керек екен. Күй атасы Құрманғазы атамыз екен. Күй құдіреті дегеніміз күлдіріп, мәз-мейрам болдырады, қамықтырып, жылатады, маужыратып, ұйықтатады екен. Күй тарту қазақ халқының ұлттық өнері екен. Мұхтияр интерактивный тақтаға қарайықшы, бізде суреттер берілген. Осы суреттерде қазіргі күйшілер және бұрынғы күйшілер берілген. Бұларды мен атаймын, сендер мұқият есте сақтап алыңдар. Құрманғазы Сағырбайұлы, Гина Нұрпейісова апаларың, Тәттімбет, Төлеген Момбеков, Сәкен Тұрысбеков, Айгүл Үлкенбаева, Ақылбек Еңсепов, Сауранбаев. Барлығымыз мұқият қарап, есте сақтап аламыз. Лентасы арқылы осы күйшілерімізді уақыт лентасына орналастырайықшы, кәне. Кім орналастырады? Уақыт лентасын балалар дұрыс орналастырды. Олай болса осы тақтаға шыққан балаларды бағалап кетейікші. Кәне, шапалақ ұру арқылы. Біз қазір сабағымызды қорытындылаймыз. Бүгінгі сабақта не үйрендік, не білдік, білгенімізді ыстық орындық әдісі арқылы барып отырып өз ойымызды жеткіземіз және кері байланыс жасаймыз. Бізге бүгін сабақ ұнады. Бүгін сабақ бізге түсінікті болды. Бұл сабақ маған өте қатты ұнады. Біз Құрманғазы атамызбен таныстық және Ахмет Жұбанов актормен таныстық. Бүгінгі маған сабақ түсінікті болды. Біз сабақта түрлі әдіс тәсілдерді қолдандық. Сабақтың басында сіздерге бағалау парақшаларын таратқанмын. Енді әр топтан кәне мен бағалау парақшаларымды қазір тексеріп шығамын. Бізде домбыра тобы 9 тапсырма орындап 9 ұпай жинапты. Жарайсыңдар. Ал бізде екінші топ қобыз тобы 9 тапсырма орындап 9 ұпай жинаған екен. Жарайсыңдар. Үшінші сыбызғы тобы 9 тапсырма орындап
9 ұпай жинапты. Өте жақсы. Жарайсыздар балалар. Қане, олай болса балалар, бүгінгі сабақ сендер үшін қызықты болды ма? Жарайсыздар, өте жақсы балалар. Олай болса, үйге тапсырма аламыз. Күй атасы Құрманғазы мәтінін үйден жақсылап мазмұндап келеміз. Сонымен бала сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.